қазақ халқына, қазақ еліне үлкен бұл мейрам. Қанша ғасырлар, қанша жылдар айтылмай келе жатқан мәселе. Себебі тарихы жоқ халқы, оның болашағы жоқ деп айтуға болады. Бізде де ел болғанбыз, бізде де хандарымыз, батырларымыз, сұлтандарымыз қанша жерді, кешегі мынау ақын айтқандай, ер көкше Өрлатау Атырау арасы, бәрі қазағының даласы, сонша жерді сойылмен қорғаған бабаларым осылай емес шамасы деген екен. Сондай үлкен Қытаймен, анау үлкен Каспий жағы, мынау бір жағы Алтай, бір жағы сыр бойы, сондай үлкен ұлан-ғайыр жерді сақтап қалу үшін бүкіл елдің жүрегі болу керек еді. Сол әр ел болғаннан кейін, халық болғаннан кейін бізде де патшаларымыз болды, хандарымыз болды. Хан, патша деген кімде болады? Мемлекет елдерінде болады. Мемлекет жоқ халықтарда оларда хан болмайды. Сондықтан кешегі мынау түрік қағанатын айтамыз, Алтын Орданы айтамыз. Біз сол Алтын Орданың пұшпағынан шыққанбыз, Алтын Ордадан шыққан халықпыз. Кешегі Шыңғыс ханды, Әмір Темірді айтамыз, мақтанышпен айтамыз. Себебі кешегі біздің бабаларымыз, кешегі керейлер, наймандар, арғындар, қоңыраттар, жалайырлар, сол неден шыққан, сол мемлекеттен. Содан біз ел болғанбыз. Мен айтайын дегенім, мынау 550 жылдығы айтқанда кешегі Керей, Жәнібек хандар, бұлар қайдан келді? Бұлар енді космостан аяғы салбырап түскен жоқ қой. Бұлар үлкен дәстүрмен келді. Бұлар кешегі төрелердің Шыңғыс хан ұрпақтары болды. Бақталастық болады хандар. Бұлар қырылыс болды, жойылыс болды. Бірақ ана Қозыбасы деген жерде тарихи жер. Енді көп жерде айтылып жатыр. Газеттерде, теледидардан көрсетіп, экспедицияға халық шығып жатыр. Бірақ мен қарным ашып отқаны, нағыз өз Қозыбасын неге көрсетпейді? Бұл Қозыбасы қай жерде? Сол Қозыбасыға неге ескерткіш қойылмайды, бір белгі қойылмайды, мынау Ұлытауға қойылғандай дегендей, Түркістанға қойылғандай, анау Ордабасына. Ол Қозыбасы деген, мынау Қарағанды облысы бар ғой. Қарағанды облысының оңтүстігінде мынау Бетпақталарын, о жерде Андастың сайы деген сайы бар. Байғара, Жамбыл тауы деген бар. Міне, сол жерде Қозыбасы деген тау тұр. Сол Қозыбасыда әлі күнге дейін мен енді бір экспедицияны көрген жоқпын барған. Ол тұр, әдемі тұр. Сол жерде ол неге Қозыбасы? Қозыбасы ол қазір мынау қазақ Абылайдың хан жолы деп айтады ғой, негізі Абылайдан бұрын хан жолы. Бұл хан жолы арқадан басталады, Көкше жерінен. Мәселен, сол Көкшеден жүріп отырып, арқамен, Ұлытаумен, ар жағы Хантау, Хантаудың тиген жері Қозыбасы. Содан кейін кете береді. Таразға да, ар жағына да кетеді, міне Алматы жағы, қай жақ болсында. Сондықтан сол Қозыбасы деген жер бір тарихи жер. Соған бір белгі орнату керек біз ел болу үшін. Содан кейін енді біз хандарды айтқанда Абылайды айтамыз, Әбілқайыр ханды айтамыз. Кейде оларды бір-біріне шақыстырып, одай көрсетеміз. Жоқ, біз ол мықтылығын көрсету керек. Кешегі біз неге ел болдық? Солардың елді біріктірді. Міне, солар жаңағы кешегі төрелер, қожалар дейміз ғой енді. Соңғы олардың ортасынан біздің біраз тайпалардан батырлар, билер шықты. Міне, кешегі Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би. Бірақ басшысыз ел болмайды ғой. Бүгінге дейін біз қалай келдік? Ең соңғы мынау ханның тұқымы төрелер Алихан Бөкейхан, ең соңғы. Кеше анау ашық хат жазды ғой, Ахмет Байтұрсын Міржақып Дулатов. Біз рас, біз екеумізді арғыннан шыққан екенбіз, өздері сондай бір жаңалық ашып отыр. Бірақ соны біле тұрып, аханнан авторитеті мықты ол заманда. Бірақ төренің, қазақтың жолымен біз төрені шығарайық. Міне, сол төре шығып, содан халықты олар біріктіреді дегендей, сондай баяғы ұғым қазақтың несін сақтап келді. Солта төре болса, ол бәріне бірдей ғой. Оған бәрібір кім? Міне, Адай ма, Дулат па, кешегі мынау Қоңырат па, олар бірдей болады. Бірақ төре дегенге ол өзінің төрелігін жасайды. Сол дәстүрмен, сондықтан біраз ғасырлар өтті. Біздің хандарымыздың абыройына үлкен жерлер сақтап қалды. Мына бір жағы Қытай, бір жағы Кавказ. Сондай жер, үш империяның ортасында болдық. Мына Қытай империясы, Ресей, Парс, Иран империясы. Мына Үндістан бар бір жағынан. Сонда бәрі шашылмай сақталып қалдық қой. Ол басты біріктіргендіктен. Міне, сондықтан жаңағы жерде олар соңген ол заманның адамдары да, батырлары да, хандары текті кісілер болған. Міне,
текке байланысты. Сондықтан осындай ұлан-ғайыр жерімізді біз сақтап қалдық, әлі де сақтаймыз. Сондықтан мынау соңғы қазақтың қаны Кенесары. Мына біз қазір айтамыз, бұл үлкен империямен соғысты. 20 орыстың 20 генералымен соғысты. Ғажап қой, міне. Қазір ол кезде Франция Наполеонды жеңген халық, Карл 12-ші жеңген, Шведтің жеңген. Енді қазақ даласында осы Кенесарымен кездесіп қалды әскерлер. Сонда қаруланған әскер, біздікіне найза, садақ, бірақ жүрек бар, батырлық бар. Сол бізде, сондықтан анау олар жерге келгенде, мынау батыста Жәңгір хан деген хан болды. Ол үлкен Бөкей ордасын жасады. Ресеймен бірге болды, орыстың генералы болды. Соңғы кімге Кенесары хат жазады. Кенеке, менде де сен сияқты төренің баласымын ғой. Мен бірақ бұлармен қазір мемлекет жасап жатырмын. Әскерім бар, үлкен ғимараттар салып жатырмын, қала салып жатырмын. Сен сол жолға неге түспейсің депті. Сонда айтады, ей, жәке, мен ата бабаларымның жаңағы бейіттерін қопарып сүйегін лақтырып жатқанда мен бұл дүниеде қалай жүрем деді. Мен білем жеңілетінім, бірақ рухым жеңілмейді, қазақтың рухы жеңілмейді. Кенесары өлгенімен кешегі абайлар туды, шоқандар туды, Алихандар, Мағжандар келді бұл дүниеге. Қазақтың рухы көтерілді, сынған жоқ, шекарамыз бекітілді. Кейде мынау қазекендер әңгіме қозғағанда айтады, Абылай кім осы орта жүздің ханы ма, қай ханы деп. Мен сізге айтайын, Абылай хан қазақтың ханы. Абылай хан өзі тегі Самарқандта туған. Самарқандта туып, Қырғызстан қашып, Төле би бабасына келіп, қасында жүріп, кешегі Бөгенбай батырлар, Бұқар жыраулар арқаға келіп, Қаздауысты қазыбектер сол Атығай қарауылдың жаңағы айел алып беріп, сол елден, содан ханға көтерген, содан қазақтың басы көтерілген. Бірақ бұл кісінің арманы жаңағы Қытаймен шекара жасады бұл кісі. 5 томдық қазір кітаптар, құжаттар шығып жатыр. Кешегі Ресеймен засечная линия дейді, олардың өздерін бекіткен ол шекара. Бірақ оңтүстіктен ол кісі жасаған жоқ. Себебі ойлады, Түркістан, Бұхара, Самарқанд бір ел деп санады ол кісі. Сондай ойда болды. Ол қателескен жоқ. Рас, біз бір түрк елміз, міне, бір үлкен елміз, халықпыз. Сондықтан ханы бар қазақтар, бізде де кешегі Алихандар өтті, мемлекет басында Сәкендер болды, Шаяхметов, Ташеновтер болды, Қонаевтар болды. Бұларды да біздің тарихымыз. Ертең уақыт сарылайды. Кім қай заманда халқын қалай көтерді? Не істеді халық? Жойылып кетті ма? Ел болдық па, халық болды ма? Сондықтан найзаның ұшымен, білектің күшімен кешегі Абылайдың, Кенесарының, Бөгенбай, Қабанбай батырдың, Оспан батырларының ұрпақтары қазір өмір сүріп жатыр. Соның жаңағы тарихын жалғастырып жатыр деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі заманда мынау мемлекет басшымыз, осы халқымыз осындай мәселе көтеріп, қазақ хандығының 55 жылдығын өткізіп отқаны, ол бір тарихи оқиға, ұмытылмайтын, ұрпақтан ұрпаққа жалғасатын. Сондықтан бізге де мәселен елде анау Ресейде Петр I болса, Французда Наполеон болса, бізде неге жоқ бізде? Бізде де батыр бабаларымыз. Біз неге оны ұялбай айтпаймыз? Бар бізде де. Біз тіріміз ғой, сақталдық қой. Жеріміз, еліміз, мына халқымыз, тіліміз, дініміз бәрі сақталып отыр. Сондықтан мен ойлаймын, біздің қазақ халқымызда келешегі мол, зор.